Үшінші ұлттық құрылтай қарсаңында төрт түрлі тақырып таразыға тартылды. Секциялық отырыстарға шақырылған сала мамандары жұртты толғандыратын сұрақтарды тізіп келген. Солардың бір қатарына тоқталамыз, Атыраудан нысаналы ығыл тарқатады. Елдің ертеңін айқындап қоғамды алға сүйрейтін сала бар. Бұл үш тұғырлы мәдениет, өнер, руханият. Онсыз басқа бағыт оңалмайды, яғни көңіл сарайы ашылмай, өзгесі күңгірт тартады. Сондықтан зиялы қауым жұртты зиянға ұшыратпау үшін қордаланған проблемаларды көтерді. Жазушылар одағының төрағасы қаламгерлердің халін бүгінгі әдебиеттің әлін айтты. Мереке Құлкенов көркем әдебиетіміз шетелдік туындылардан кем түсіп жатыр деді. Министрлікке ол жағы мәлім, қам қарекетінде жасап жатқан жеткізді. Министрліктің жанынан біз әдебиет клубын ашып отырмыз. Кітап шығару ережесі өзгертілетін болады. Біз қазір оны қоғамдық талқылауға салдық ол ережені. Сол арқылы біз мынау шетелдік әдебиетті қазақ тіліге аудару, қазақ әдебиетін басқа шет тілдерге аударуға біз жаңа бастама жасап отырмыз. Көк тудың астында көп ру тұрғанымен түбі қазақ. Сондықтан жүзге бөлінудің жөні жоқ. Тек бірлікте ғана берекелі тірлік бар. Солай бола тұра фольклорда жіктелуді дәріптейтін дүниелер жылт етеді. Светқали Нұржан осыған назар аудартты. Бір топ ғалым осы руханият өкілдері болып, мәдениет туралы заңға кішкене қосымшалар енгізу туралы. Себебі бізде жаңағы фольклорлық шығармаларды, ән-күйлерді, жыр-дастандарды жеке топтық, тектік ұрушылдық мүдде тұрғысында өңін айналдырып, мәтіндерін бұзып, тарихын бұрмалап, ойдан жасалған тұлғаларға телу дейтін бір жаман үдеріс бар біздің қоғамда. Елде 6000 жарымнан аса бұқаралық ақпарат құралы тіркелген, соның жартысынан астамы газет, журнал. Бәрінің жазатыны саясат, әдебиет, өнер, тіпті ертегі. Әлбетте бұларда керек, бірақ технология заманында ғылыми басылымның аздығы ізденушілерге азық болмайды. Академик Асқар Жұмаділдаев аталған бағытқа грант көбейту туралы ойын айтты. Сондай-ақ азаматтық қоғам құру, әділетке болысып қиянатқа қарсы тұру деген сөз. Бұл тақырыптағы секция отырысына президенттің көмекшісі Руслан Желдібай жетекшілік етті. Жиналғандар да мәселені жиып келген. Орталық және жергілікті билік органдарының үкіметтік емес ұйымдармен байланысы нашар. Ал мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс туралы заңға сүйенсе, бәрі керісінше болуы тиіс. Тағы жеке пәтер иелері кооперативі төңірегіндегі түйткілдерде түртілді. Ұлттық құрылтай біз үшін таптырмас алаң болды. Себебі өзекті мәселелерді жеткіземіз және ол шешілеріне сенімдіміз. Бұған дейінгі құрылтайда айтылған уәждер біртіндеп реттеліп жатыр. Мен осы отырыста мүгедек жандарды жұмысқа орналастыру талабы сақталмағанын айттым. Негізінде сала министрлігі квота бөліп қойған, бірақ ірі бизнесмендер оны елемейді де. Түстен кейін білім және ғылым, әлеуметтік экономикалық және аймақтық даму секцияларының отырысы өтті. Осындай сан саладағы сұрақтарға жауап алуға ұлттық құрылтай оң ықпал етіп отыр. Өйткені ортаңғол алаң емес, президент жанындағы ұйым болған соң басқа органдар санасады. Соның бір айғағы ретінде отбасындағы зорлық, жеткіншектердің үйір болған вейпке тоқтамы, лудомания мен нашақорлыққа қатысты заңдар қолданысқа еніп жатыр. Нысаналы ығыл, Төлеген Бейсенбаев, Асхат Әзіретханов, Жібек жолы, Атырау.